Қостанай облысында кене шаққан адамдардың саны артып келеді. Апта басынан бері 37 адам емханаға қаралуға барған. Ал сәуір айының басынан бері санасақ 200-ден астам тұрғын зардап шекті. Медициналық көмекке жүгінгендердің басым бөлігі балалар. Десе де мамандар эпиджағдай тұрақты дейді. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш өзгермеген. Кененің таралу маусымы басталғалы ұлттық сараптама өкілдері профилактикалық зерттеу жүргізген. Нәтижесінде кене энцефалиті анықталмапты. Қансорғыш жәндіктен зардап шеккендер көбейіп жатса да, өңірде кенеге қарсы өңдеу шаралары жүргізілмейді. Себебі облыс эпидемдік қауіпті аймаққа жатпайды.